12 жасқа толған балаларға арналған. Кәсіп түбі әр қашан нәсіп. Үлкен істер кішкентай ғана қадамдардан басталады. Ендеше кәсіп бастаудан еш қашан қорықпаңыз. Халқымызда жас келсе іске деген қағида бар. Қазіргі кезде заман талабына орай көптеген жастар өз ісін ашып шаруасын дөңгелетуде. Бұған дейін әртүрлі салонда еңбек етіп, жылдап тәжірибе жинақтаған жас мамандардың өзара бірігуінің арқасында Ақтау қаласында тағы бір әсемдік орталығы ашылды. Әңгімемізге арқау болған бұл сән салонын 10 қыз бірлесіп ашқан. Жалпы бәріміз 2 жылдай бір жерде жұмыс жасадық. Салонның қыр-сырын білгендіктен өзімізге ешкімге бағынбай, өзімізге өзіміз қожа болғымыз келіп, енді қолымыз аузымызға жетті дегенде өзіміз солай келісімге келдік, екі үш қыз болып, одан кейін қыздар қолдады бізді. Солай ашылды. Әдетте шағын сұлулық салонын ашу үшін кемі 2 миллион теңге қаражат қажет екен. Оған визажистің түрлі косметикалық құралдарынан бөлек, ғимаратты жалға алу, жиһаздармен толтыру секілді шығындар кіреді. Ол бір ғана адам үшін қомақты сома. Ал кәсіпті бірлесе ашудың бір тиімділігі шығынды серіктестер тең бөліп алады. Бірінші жиналдық, одан кейін помещение жағын ойластырдық, содан кейін келе уже қанша қаржылай керек, оборудование, материал, расходный материал деген сияқты, оның қалса оның ремонты бар. Соның бәрін ортақтаса келіп, бір қаржылай бөлінді. Одан кейін де ремонт бітіп, салон ашылғаннан кейін де қаржылай жиналды. Шешілетін шаруа көп болды. Кім қайсына жақын, кім қайсын шеше алады. Мысалға, грузовой перевозке груз тасу керек болады. Кімнің танысы бар, қай жақта деген сияқты, немесе жолдасы көмектесе ала ма деген сияқты. Мысалға, бізде көріп тұрғандай, жасыл әлеміміз көп, іште стилде. Сондықтан оған анар өзінің мойнына алды, осы шаруаны істеймін, өзім заказ беремін, өзім қоямын деген сияқты. Бүткіл кресло оборудованиенің бәріне бізде тілектес. Өзі Алматыдан заказ беріп, өзі алдыртып осында, и грузовой перевозке тоже өзі адам тауып, өзі солай до конца істі бітірді де, аяқтады. Сол сияқты әркім өзіне өзін жүк алды. Бірақ ремонтқа келгенде бәріміз қол алса, жүгірдік, істедік бәріміз. Одан қалса жаңағы ата-енелеріміздің, ағайын-туысқандарымыздың, папа-мамаларымыздың, жолдастарымыздың көмегі өте көп. Себебі қолдап, жаңағы ер адамның қолы керек, тем более. Әрине, бірлесіп кәсіп бастау үшін кез келген жан серіктес бола алмайды, дейді кәсіпкерлер. Алдымен әріптесіңіздің мінез құлқын, жұмысқа қабілеттілігін байқап, тәуекелге бару керектігін алға тартады. Сонымен қатар, әрбір маманның өзінің тұрақты клиенттерінің болуы кәсіпті одан әрі дөңгелетуге септігін тигізетіні сөзсіз. Мен өзім жеке ашатын болсам, соответственно, мен өзім жаңадан мастерлер іздеуім керек болады. Өзінің мысалы уже клиентурасы бар дегендей, да? Ондайлар, мысалы, барып клиентурасы, барып мастерлер көп, бірақ өздерінің орындарына кеткісі келмейді, үйреншікті. Сондықтан мен, мысалы, жаңадан мастерлер жинауым керек болады, оны команда үйретуім керек болады. Әр қыздың өзінің мінезі бар деген сияқты. Олар бір үйдің қыздары ұсап, біз, мысалы, қазір, шынымен, біз мына 10 қызбыз, қазір 14 қызбыз. Біз қазір бір үйдің қыздары сияқты бір-бірімізге бауыр басып қалдық. Мына 2 жылдың ішінде жұмыс жасап, қазір енді өзіміз салонымызды аштық қой. Басқа қыздарды алатын болсақ, ол қалай болады, бір-бірімен ауырбіршілік таба ма, соның бәрі бір кішкене бір ойын туындайды ғой, әрине қалай болатынын. Қазір біз деген жоқ, уже наработанные мастера мы. Мысалы, өзіміздің клиентурамыз бар, бірнеше жылдан бері бірге жасап келатыр. Осы сферада мен өзім жасағаныма 5 жылдан асты. Біздің командамыздың кілті біздің ауызбіршілікте деп ойлаймын.
Бірлесе сұлулық салонын ашқан 10 кәсіпкердің бәрі адам бетін әрлеу жұмыстарымен шаш өңдеу мамандары. Әсемдік орталықта кірпік жабыстыру, маникюр жасау сынды қосымша қызметтерді тұтынушыға ұсыну үшін олар кәсіби мамандарды шақыруға бел буды. Алайда оларды табыс көзін түсіру үшін емес, тек қана ортақ шығынды өтеуге көмектесу үшін шақырған. Әркім өзінің еңбегін өзі көреді. Ешкім ешкімге тәуелді емес. Әркім біз мысалы даже арендаторларға да мысалы барымызша условия создавать істейміз. Олар өздерінің еңбегін жейді, өздерінің еңбегін көреді. Қай уақытта жұмысқа шыққысы келеді, сол уақытта жұмысқа шығады. Иә, бүгінде сұлулыққа құмар әдемі болып жүруге ұмтылатын нәзік жандылар қатары әлде қайда көбейген. Соған қарай аталмыш салон еліміздің сән әлемінде түрлі трендтерді қадағалап, жаңа технологияларды енгізіп, тың идеялар арқылы жұмыс жасауда. Гүлмира Абдраманова бұл салада еңбек еткеннен 5 жыл. Бүгінде аталған салонда бет әрлеу жұмысымен айналысады. Ол да еңбек қор жандар қатарынан. Жұмыста санасу деген түсінікті саналарынан сылып тастаған. Кімнің қолы бос, сол өздеріне тиесілі жұмыстарын мүлтіксіз атқара береді. Гүлмира бірлесіп кәсіп бастауда ең алдымен кәсіпкерлердің ауызбіршілігінің болуын алға тартады. Біз бұл командамен бұның алдында 2 жыл бірге жұмыс жасағандықтан бізге ешқандай қиындық болған жоқ. Осы салонның ремонтын бастаған уақытта да, бар уақытта да бізде ауызымыз бір жерден шығып, бірде ұйымдастырып жасадық. Яғни бізге қиыншылығынан көрі пайдасы көп десек болады. Егер бұл қыздарды бір мезетте, мысалы, 10 қызды 10 жерден жиналып ашатын болсақ, онда қиын болар ма еді. Ал біз бір командада бұрын жұмыс жасағандықтан барлығы оңай әрі тез болып кетті деп ойлаймын. Сұлулық салонында басшы, директор, салонның иесі немесе жай қызметкер деген ұғым жоқ. Кәсіпкер қыздардың да алғашқыда алға қойған мақсаты осы болды. Басшының асында жұмыс жасағаннан гөрі өзімен өзім осылай жасаған, яғни творчестволық адамдарға солай жақсы. Тынымсыз еңбек табысқа бөлетін әлде қашан ұғынған мұндағы әріптестер әзірге бұл жолда жемісті жұмыс жасауда. Үнемі көңілді жүретін олар жауапкершілігі мол кәсіпкерлік саласында сынала жүріп шыңдалуға бейімделуде. Әрине халықпен жұмыс жасау оңай емес, сонда да әр істің қиюын тауып, жұмысын жандандыруда алда келе жатқан әріптестердің алға қойған мақсаттары айқын. Ол көкжиегі кеңейген кәсіпкерлік саласында өзіндік орнын айшықтап, сән әлеміне лайықты қолтаңбасын қалдыру.